Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы дата және уақыт мәндерімен жұмыс жасауға арналған функциялар және қолданушы функциясын қарастырамыз. Дәрістің жоспарына қарап тоқталатын болсақ, бұл сабақта біз екі негізгі сұрақты қарастырамыз. Яғни PHP-дегі дата мен уақыт функциялары, одан кейін қолданушымен анықталатын функциялар. Data мен уақытпен жұмыс жасауға арналған PHP функциялары мәліметтер қорына сұраныстар жасағанда немесе браузер терезесіне уақыт пен датаны шығару үшін қолданылады. PHP-де келесі data мен уақыт функциялары бар. Бірінші date функциясы, яғни синтаксисі date, жақшаның ішінде оның форматы көрсетіледі. Яғни формат параметрі бойынша форматталған датаны қайтарады. CheckDate функциясы. CheckDate функциясының үш параметрі болады: month, day, year. Яғни берілген датаны тексереді. Бұндағы жылдың мәні year 0 мен 32767-нің аралығында болады. Ай мәні month 1 мен 12-нің аралығында. Және әрбір ай үшін күндер санының сәйкес болуы анықталады. Одан кейінгі time функциясы 1970 жылдың 1 қаңтарынан бастап секундпен есептелген уақыт мәнін қайтарады екен. Енді date функциясының параметрлері, яғни формат дедік, сол формат қандай форматта болатындығын мына кестеден көрулеріңізге болады. Егер date функциясында кішкентай арты жазылатын болса формат ретінде, ол уақыттың AM немесе PM түрінде шығарады. Яғни күндізгі уақыт, кешкі уақыт деген. Немесе үлкен әріпі жазылатын болса, AM немесе PM түрінде шығарады. Кішкентай H форматы сағаттың 12 сағаттық форматта шығарады. 01, 02, тағы сол сияқты 12-ке дейін. Ал үлкен H сағатты 24 сағаттық форматта шығарады. 00-ден 23-ке дейін. G кішкентай сағатты 12 сағаттық форматта 0-сіз шығарады. Яғни 1, 2, 3, 4, тағы сол сияқты 12-ке дейін. Ал үлкен G форматын қолданатын болсақ, сағат 24 сағаттық форматта 0-сіз, яғни 0-ден 23-ке дейін. 0, 1, 2, 3, 4 кете береді. И параметрін пайдаланып, бұл минутты білдіреді. 00-ден 59 минутқа дейін. S секунд. Оның да параметрі 00-ден 59-ға дейін. D параметрін алатын болсақ, ай күні 2 цифр түрінде беріледі. 01, 02, тағы сол сияқты 31-ге дейін. Ал үлкен D-ді пайдаланатын болсақ, апта күні қысқартылған текст түрінде беріледі. Monday, Mon, Sun, Tuesday, Wednesday деген сияқты. Ал үлкен айды алатын болсақ, апта күні ұзын текст түрінде беріледі. Monday, Sunday-ге дейін. F айнымалысын алатын болсақ, үлкен F. Ай ұзын текст түрінде беріледі. January, February, March, April, December-ге дейін. Кішкентай N ай 2 цифр түрінде беріледі. 1, 2, 3, 4, 5. Үлкен Y алатын болсақ, жылды береді, 4 цифр түрінде шығарады, яғни толық түрде шығарады. Ал кішкентай Y-іміз жылды 2 цифр түрінде қысқартылған формада шығарады. Үлкен S параметрі, яғни ағылшын тіліндегі реттік суффикстерді береді. Бірінші, екінші, үшінші деген сияқты. TH, AND, S. Мысалға, first, second, fifth деген сияқты. Жалпы осы көрсетілген date функциясының параметрлерін time функциясында да қолдануға болады екен. Енді мына мысалға көңіл аударайық. Яғни PHP коды жазылған, шрифтің стилін келтіріп қойған. Одан кейін today is date, date функциясы қолданып тұр. Алдарыңызда сол date функциясының мына жерде форматы көрсетіліп тұр. Яғни айды шығарады, күнді шығарады, жылды шығарады. Толық форматпен шығарады. Одан кейін
The current time is, yani уақытты, ағымда уақытты шығарады. Time функциясы қолданылады. Сол time функциясының мына жерде де негізі көрсетілген форматы көрсетілген. Яғни сағат, сағат, минут, секунд және мана басында көрсетілген а параметрі. AM немесе PM. Кешкі уақыт болатын болса PM, күндізгі уақыт болатын болса AM түрінде шығарылады екен. Жалпы, PHP-де осы датамен немесе уақытпен жұмыс жасаған кезде қосымша функциялар қолданылады. MKTime функциясы, stamp функциялары тағы сол сияқты. Бұл функцияларды сіздер көрсетілген әдебиеттерден қарап аласыздар. Екінші сұрақ бізде функция, яғни PHP-дегі қолданушы функциялар. Жалпы функция ұғымымен сіздер таныссыздар. Функция белгілі бір параметрлердің, белгілі бір әрекеттің программада қайталанып орындалуын. Біз егер функция түрінде анықтап келтіретін болсақ, программаны құрған кезде тек сол функцияның шақыру арқылы белгілі бір параметрлер бойынша орындалуын көреміз. Мысалға, жалпы көп жерде функцияға мысал ретінде факториалды есептеу. Факториалды есептеу деп отырғанымыз, n факториалымыз, яғни бірден n-ге дейінгі натурал сандардың көбейтіндісі. Сол кезде менде көбейту амалы n рет орындалатын болатын болса, мен сол факториалға функция арқылы жазып, n рет не істей аламын? Функцияда шақыра аламын. Функция механизм қолданғанда орындалатын әрекеттер тізбегін функция денесі дейміз. Ал өзгеретін мәндерді функцияның параметрі түрінде бейнелейміз. Жалпы PHP-де функцияның хабарлану синтаксисіне көңіл аударатын болсақ, бұл C++-тегі функцияға ұқсас, яғни function қызметші сөзі қолданылады. Одан кейін функцияның аты жазылады. Одан кейін жақшаның ішіне параметрлер көрсетіледі. Әрекеттер тізбегі орындалғаннан кейін return қызметші сөзі арқылы функцияның мәнін қайтарамыз. Осы жазылған функцияны шақыратын болсақ программада. Функция аты, одан кейін параметрлер, параметр 1 үшін қойылатын мән, параметр 2 үшін мән, тағы сол сияқты n-ші параметр үшін n мәнді қойып шақыруға болады екен. Мына жердегі мысалда function myHO деген функциясын құрып отыр. Оның бір ғана параметр бар, яғни бар айнымалысы. Осы функцияны хабарлап алады, мәндерін шығарып. Енді осы функцияны негізгі программада шақырған кезде, мысалға айнымалысына мен 2 деген мәнді меншіктеп қояйын. myHO, яғни бұл функцияда бір ғана параметр бар, бар. Яғни барға бізге ан сәйкестендіреміз. HO, яғни осы параметрді экранға шығарып тұруына байланысты, яғни сізде қарасаңыз HO 3 жұлдыз шығады. Одан кейін бар, бар айнымалысының мәні. Бар айнымалысы бізде функциямен шақырып тұр, 2-нің мәні шығарады, сосын қайтадан 3 жұлдызшаны экранға шығаруға болады екен. Функцияның аргументтері, яғни параметрлері. Осы аргументтер арқылы функцияға мәліметтерді берудің үш әдісі бар. Бірінші, мәні бойынша аргументтерді беру. Жаңа алдыңғы мысалдағыдай. Немесе, сілтеме арқылы аргументтерді беру. Сілтеме арқылы аргументтерді берген кезде, мен мынадай амперсант белгісі, сілтемені белгісі айнымалының алдына жазылады екен. Және келесі аргументтерді келісім бойынша беру. Яғни, бастапқы беріп қойған аргументтерді жазу арқылы. Мысалы, мына мысалды қарастырайық. Яғни, сум деген функцияны алып отырмыз. Яғни, функцияның аты сум. Екі параметрге тәуелді. А және Б параметрлері. А деп отырғанымыз, А мен Б-ның қосындысы. С, А-ны меншіктейді. Return, С-ны қайтару керек. Енді осы функцияны шақыратын болсақ, К айнымалысы 3-ке тең, L айнымалысы 4-ке тең, M айнымалысы 5-ке тең болсын. N айнымалысына
K мен L-дин қосынысы. Яғни 3 пен 4-тің қосынысын меншіктейміз. Сумды шақырып отырмыз, е? О айнымалысына M плюс 2 және 1. Сонда M бізде 5 болатын болса, 5-ге 2-ні қосамыз. 7. 7 мен 1. 7 мен 1-дің қосынысы бізде 8-ді береді. Эчо функциясы арқылы N-ді шығарамыз. N-нің мәні 7-ге тең. Келесі жолға түсеміз BRT-ге арқылы. Одан кейін O айнымалысының мәнін шығарамыз. O айнымалысы 8-ге тең. Келесі екінші мысал. Екінші мысалда сілтеме арқылы беру. Сілтеме арқылы манағы сум функциясы. Бірақ A көрсеткіш ретінде қолданылады. B айнымалысы. Так, A меншіктейді A плюс B-ны. B меншіктейді A-ны меншіктейді. Return A-ның мәнін қайтаруымыз керек. Бірінші 3 пен 4. K мен L-дің мәні 3 пен 4-ке тең болатын болса. Екеуінің қосындысы. Екеуінің қосындысы N айнымалысына меншіктеп тұр. Яғни 7 мәнін шығарып тұр. Одан кейін L-ді шығарамыз. L деп отырғанымыз 4-ке тең. Одан кейін N-ді шығарамыз. N-нің мәні 7-ге тең. N деп отырамыз, екеуінің қосынысы арқылы беру. Үшінші мысал, яғни белгілі бір мәнді меншіктеп қоюға да болады екен. A айнымалысы, бірақ B-нің мәні бізде меншіктеліп тұр. Екеуінің қосынысын шығаруымыз керек, критерий. K 3-ке тең, L 4-ке тең болсын. N K мен L-дің мәнін шығарады. Яғни екеуінің қосындысы. Және O айнымалысына сум K-ны шығарады. K деп отырғанымыз бізде 3-ке тең және B айнымалысы бізде автомат түрде 1-ді қабылдайды. Екеуінің қосындысы 4-ке тең болып. N мен O-ны шығарып тұр. Және 4-ші мысал, мана айтып кеткендей, натурал санның факториалын есептеу мысалы. Яғни факт функцияның аты, бір ғана параметр бар n. Және бізде мынадай шарт орындалу керек. Егер n 0-ге тең болатын болса, онда факториалымыз 1-ді қайтарады. Яғни факториалдың мәні 1-ге тең болады. Әйтпесе, return, яғни қайтарамыз, факториалдың мәні n көбейтілген факт n минус 1, яғни факториалды өз ішіне шақырамыз. Сосын мына жерге нақты неше факториалды есептейтін сандық мәнін көрсету арқылы жазуға болады. Мысалы мына жерде 3 факториал. 3 факториал бізде 1, 2, 3-тің көбейтіндісі 6-ға тең болады. Дәл сол сияқты үлкен факториалдарды да есептеуге болады екен. Бақылау сұрақтары. Дата және уақыт типті айнымалылар қалай сипатталады? Дата және уақыт типті мәндермен жұмыс жасау үшін қандай функциялар қолданылады? Қолданушы функциялар қалай құрылады және қалай қолданылады деген сұрақтарға жауап берулеріңіз сұралады.